Түркістан облысының Кентау қаласында да желдің жылдамдығы секундына 30-40 метрге жетіп, әлеуметтік нысандар мен тұрғын үйлерге зақым келді. Тау тамырымен кеткен ғой. Мына тамыры жолынып, мықтап кеткен бір тамыр. Қалада 5 электр бағанасы бөлініп, тұрғындар жарықсыз қалды. Шатыры ұшып кеткен мектеп пен балабақша уақытша жұмысын тоқтатты. 4 көліктің үстіне ағаш құлаған. Көп қабатты 2 үйдің шатыры ұшып, қалалық полиция бөлімінің ғимаратына да зақым келген. Қазір қала тазартылып жатыр. Табиғи апаттан келген шығын көлемі есептелуде. Алдын ала келіп түскен мәліметтерге сай, зардап шеккендер мен қайтыс болғандар, қаза тапқандар жоқ. Сондай-ақ Кентау қаласының аумағында төтенше жағдайлар департаментінен және жергілікті атқарушы органдардың қызметкерлері бірлескен түрде осы желдің салдарын жою жұмыстарын жүргізуде. Қазіргі таңда жаңа жоғарыда айтқанымдай аудандық қалалық әкімдіктер мен комиссиялар құрылып, шығындардың толықтай қанша болғанын анықтау жұмыстары жүргізілуде. Ал кешегі топан судан Сарағаш ауданындағы Бағыс ауылына баратын жол жарамсыз болып қалды. Көлік қозғалысына шектеу қойылды. Нөсер жауыннан 6 бірдей ауылды су басты. Қазығұрт ауданында табиғи апаттан келтірілген шығын көлемі есептеліп жатыр. Әзірге анықталғаны 2 ауданда 70-тен аса үйдің ауласына су кіріп, 1 тойхана мен 16 шаруашылық нысанның ішін су шайып кеткен. Су басқан аумақтардан 50 адам эвакуацияланып, барлығы туысқандарының үйлеріне таралды. Сондай-ақ 213 ұсақ мал өлген.